Бәріңізге қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте дәмді болып шығатын бөлкелердің рецептімен бөлісетін боламын. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, қалаға тіркеліп, жанында қоңырауша белгісін басыңыз. Ең алдымен ыдысымызға 250 мл жылы суымызды құямыз. Және де үстіне біраз қасық секер, біраз қасық тұражымыз салып, 10 минуттай күтетін боламыз. 10 минуттай уақыт өткен соң, ұнымыздың жарты бөлігін қосып алып, араластыратын боламыз. Және де бір шай қасық тұз салатын боламыз. Тағы да ұнымыз салып, жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымыз жартылай иленіп дайын тұрғанда 2 ас қасық сұйық май құятын боламыз. Және де 2 ас қасық укроп қосатын боламыз. Біз қамырымызды иіліп дайындап алдық. Келесі кезекте бетін жауып, бір сағаттай қалдыратын боламыз. Келесі кезекте ісініп дайын болған қамырымызды бірнеше бөліктерге бөліп алатын боламыз. Және де осылай дөңгелектейтін боламыз. Содан соң үстіне жұмыртқан сарысын жағып шығамыз. Келесі кезекте бетін өткір пышақпен тіліп шығамыз. Кезекте мен укроп пен чеснокты алдын ала турап дайындап алдым. Осы укроп пен чесноктың үстіне бір шай қасық сұйық майымызды құйып, араластырып алатын боламыз. Содан соң осы булочкалардың ашық жеріне дәл осылай салып шығатын боламыз. Келесі кезекте осы дайын қамырымыздың бетін жауып 30 минуттай тағы да қалдыратын боламыз. Деп дайын болған қамырларымызды қызып тұрған пеште 180 градуста 20 минуттай пісіріп алатын боламыз. Міне біздің бөлкелеріміз өте әдемі, әрі шып жұмсақ, әрі дәмді болып шықты. Дәл осы рецептімен жасап көруге беріңізге кеңес беремін.